Баршаңызға сәлем. Бүгін бізде 37-ші сабақ. Екі таңбалы сандарды разрядтан аттамай жазбаша қосу және азайтуды үйренетін боламыз. Бірінші есеп. Қосу мен азайтудың қалай орындалғанын түсіндір. 34 қосу 23. Жақшаның ішінде 30 қосу 4 және 20 қосу 3 деп алдық, яғни ондықтарын бөлек, бірліктерін бөлек ажыратып қосамыз. Енді ондықтарды ондықтарға, бірліктерді бірліктерге қосамыз. 30-ға 20-ны қоссақ 50, 4-ке 3-ті қоссақ 7 болады. 50-ге 7-ні қоссақ тең 57 болды. Келесі 57 азайту 23. Жақшаның ішінде 50 қосу 7 деп аламыз 57-ні, ал 23-ті 20 қосу 3 деп аламыз. Енді ондықтан ондықты азайтамыз, бірліктен бірлікті азайтамыз. 50-ден 20-ны азайтсақ 30 болады, 7-ден 3-ті азайтсақ 4 қалады. 30-ға 4-ті қосамыз, тең 34 болды, яғни қосу мен азайтудың қалай орындалғанын осылай түсініп алайық. Келесі бізде екінші есеп. Екінші есепте сандарды баған түрінде қосудың қалай орындалғанын түсіндір дейді. Мінекей 34 қосамыз 23-ті. Ондықтың астына ондықты, бірліктің астына бірлікті жазамыз. 4 бізде бірлік, 3 ондық болады. 23 дегенде 2 ондық, 3 бірлік бар. Яғни бірлікті бірлікке қосамыз, ондықты ондыққа қосамыз. 4-ке 3-ті қоссақ 7, бірлікті бірлікке қосқанда осы бірліктің дәл астына жазамыз. Баған түрінде есептеген кезде. 3-ке 2-ні қоссақ 5 болады. Сонда қосындының мәні 57-ге тең болды. Яғни бірліктерді бірліктерге қосады, ондықтарды ондықтарға қосады. Үшінші есеп мысалдарды баған түрінде жазып шығар. Мінекей 52 қосу 16 дегенді баған түрінде есептейміз. 52 қосу 16. Ондықты ондықтың астына, бірлікті бірліктің астына жазып алдық. Енді дәл солай қосамыз. 2-ге 6 бірлікті қоссақ 8 болады. 5-ке бір бірлікті қоссақ 6 болады. Сонда қосындының мәні 68-ге тең. Келесі 34 қосу 65 дегенді баған түрінде есептейміз. 34 қосу 65. 4-ке 5-ті қосамыз 9 болды. 3-ке 6-ны қоссақ 9. Қосындының мәні 99-ға тең болды. Келесі 25 сантиметрді қосамыз 43 сантиметрге. Дәл осылай жазып аламыз. 5-ке 3-ті қоссақ 8 болады, 2-ге 4-ті қоссақ 6 болады. Яғни қосындының мәні 68 сантиметр болады. Келесі 4-ші есеп сандарды баған түрінде азайтудың қалай орындалғанын түсіндір дейді. 57 азайту 23. 57-ден 23-ті азайтамыз. Мына қосындыдағы сияқты бұл жерде де бірліктен бірлікті азайтамыз, ондықтан ондықты азайтамыз. Міне азайғыштың бірлігі 7-ден, азайтқыштың бірлігі 3-ті азайтамыз. 7-ден 3-ті азайтсақ 4 болады, 5-тен 2-ні азайтсақ 3 болады. Сонда айырманың мәні 34-ке тең болды. Мына ережені оқып, есте сақтап алайық. Бірліктерден бірліктерді азайтады, ондықтардан ондықтарды азайтады. 5-ші есеп мысалдарды баған түрінде жазып шығар. Мінекей 56-дан 24-ті азайтамыз, баған түрінде жазамыз. Ондықты ондықтың астына, бірлікті бірліктің астына. 6-дан 4-ті азайтамыз, 2 қалды. 5-тен 2-ні азайтсақ 3 қалады. Айырманың мәні 32-ге тең. Келесі 85-тен азайтамыз 32-ні. 5-тен 2-ні азайтсақ 3 болады. 8-ден 3-ті азайтсақ 5 болады. Айырманың мәні 53-ке тең болды. Келесі 69 дециметрден азайтамыз 27 дециметрді.
Дәл осылай бірінің астына бірін ретімен жазып аламыз, я. 9-дан 7-ні азайтсақ 2 қалды, 6-дан 2-ні азайтсақ 4 қалды. Айырманың мәні 42 дециметр болады екен. Келесі 6-шы есеп. Күзгі демалыста мектебімізден 32 бала мұражайға, ал 11 бала циркке барды. Мұражай мен циркке барлығы неше бала барды? Берілгенін мұражайға 32 бала, циркке 11 бала. Барлығын табуымыз керек, я? Шешуі 32-ге 11-ді қоса саламыз. Сонда жауабы барлығы 43 бала барған екен, я, мұражай мен циркке. Мінекей 6-шы есептегі берілгенін алдымен жазамыз, және де мұражайға барған балалар санына циркке барған балалар санын қосып алсақ, барлығы мұражай мен циркке барған балалардың саны белгілі болады. Ол 43 бала екен. Келесі 7-ші есеп. Мысалдарды баған түрінде жазып шығар. 75-тен 33-ті азайтамыз. 75 азайту 33. 5-тен 3-ті азайтамыз 2, 7-ден 3-ті азайтсақ 4. Айырманың мәні 42-ге тең. Келесі 24-тен азайтамыз. 24-ке қосамыз 35-ті. 4-ке 5-ті қоссақ 9, 2-ге 3-ті қоссақ 5, қосындының мәні 59 болды. Келесі 83, қосу 16. 3-ке 6-ны қосамыз 9, 8-ге 1-ді қоссақ 9, қосындының мәні 99. 76-дан азайтамыз 52-ні. 6-дан 2-ні азайтсақ 4 болды. 7-ден 5-ті азайтсақ 2. Айырманың мәні 24-ке тең. Келесі 45 килограмға қосамыз 34 килограмды. Дәл осылай бірінің астына бірін дәл қып жазып аламыз. 5-ке 4-ті қосамыз 9, 4-ке 3-ті қоссақ 7. Қосындының мәні 79 килограмм. Келесі 83 метрге қосамыз 16 метрді. 8-ге 1-ді қосамыз 9, 3-ке 6-ны қоссақ 9. Яғни қосындының мәні 99 метр болды. Келесі бізде 8-ші есеп. 1, 9, 6 және 3 цифрларын пайдаланып, ең үлкен және ең кіші 2 таңбалы сандар жаз. Осы 2 санның айырмасының мәнін баған түрінде жазып есепте. Бізде ең үлкен сан 96 болады, я? Ал ең кіші 2 таңбалы сан 13 болады. 96-дан 13-ті азайтамыз. Мінеке 96 азайту 13. Баған түрінде есептейтін болсақ, 96 азайту 13 деп жазып аламыз. 6-дан 3-ті азайтамыз 3 қалды, 9-дан 1-ді азайтсақ 8. Айырманың мәні 83-ке тең болды. Сабағымыз осымен аяқталды. Жаңа сабақты жіберіп алмау үшін каналға тіркеліп алайық. Келесі сабаққа дейін сау болыңыздар.